міне осы тақырыпқа байланысты, яғни жаңа тариф қызмет көрсету сапасына әсер етеді ме деген сұраққа жауапты біз бүгін студия қонағынан алсақ деп отырмыз. Яғни бүгін біздің студияда Қазақстан Республикасы көлік министрлігі жолаушылар тасымалы басқармасының басшысы Елдос Нестай. Елдос Хабидоллаұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Өзіңіз жаңағы сюжетте көргендей, жалпы елдегі жаңалықтың барысы белгілі, яғни билеттердің құны көтеріледі, қымбаттайды деп жатырмыз. Енді бұны естіген халықтың ойында не болары, қалай әсер ететіні енді белгілі ғой. Жалпы өзіңіз айтып өтіңізші, осы теміржол билеттерінің бағасы қалай реттеледі, бақылау қалай жүргізіледі, оған әсер ететін негізгі факторларды да айтып өтсеңіз. Бізде Қазақстан Республикасында теміржол көлігі туралы заң бар. Заң бойынша осы уәкілетті орган көлік министрлігі теміржол көлігіндегі тасымалдардағы бағаны реттейді. Яғни бізде егер орысша айтқанда методика дейді, методика бар. Методика бойынша қазіргі кезде жолаушылар тасымалы қандай да бір бөлігі үкімет тарапынан субсидияланады, ал қалған бөлігі тасымал жолаушылар жаңағы өздерінің билеттерден келген кірістермен оларды жабады. Яғни қазіргі таңда біз айтып отырмыз, жаңа барлы бірінші қазаннан бастап 20%-ға көтердік. Ол не үшін? Себебі бізде жолаушылар вагондарының паркінің тозу деңгейі қазіргі таңда 44%-ға жетіп отыр. Біз деңгейлі түрде жаңарту жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Соған байланысты тасымалдаушылар қазір қаражатты өздеріне алып отыр, банктер арқылы немесе өз қаражаттары арқылы. Соны біз өздерінің міндеттемелерін өтеу үшін тариф бағасын көтеруге мәжбүр болып отырмыз. Халықтан алсақ дейсіз ғой. Жоқ, ол халықтан алсақ емес, оның қандай да бір бөлігі, мысалы 50 миллиард теңгеге жуығы неден субсидиямен өтелсе, қалғаны билеттен өтеледі. Бірақ та біз жаңағы өзімізге жоғары сервисті алу үшін кіріс деңгейінде жоғарылату керекпіз. Мәжбүрміз жоғарылатуға, өйткені одан пойыздың жүруі үшін оның жаңағы өзінің қызмет сапасы бар, жаңағы оны жаңағы обслуживание, сервис дейді, мысалы жөндеу жұмыстары бар, мысалы жаңағы қосалқы бөлшектері бар деген сияқты, оның бағалары да мысалы өсіп отырады. Бірақ тарифті біз 10 жыл ішінде осы қарап отырсақ, біз талдау жүргіздік, ешқашан көтермегенбіз тарифті. Тек қана қандай да бір кезеңдерде инфляцияға байланысты индексациялау болған. Сондықтан біз биылғы таңда көтердік, бірақ та халықтың жаңағы сұрайды ғой, халық не үшін көтердік, мысалы 20%, оған біз жаңарту мәселесін қолға алып отқанымызды айтқым келеді. Мысалы былтырғы жылдары біз 100 вагоннан алып отырсақ, қазіргі биыл 150 вагон аламыз, келесі жылы 250 вагон болады. Одан әрі бізде мысалы Штадлер деген компания келеді, жаңағы инвестор, оларды бізде 500 вагонға жуық алу жоспарланған. Сонымен біз деңгейлі түрде барлық жаңағы бағыттардағы вагондарды жаңартамыз деп есептейміз. Яғни сіздің айтуыңыз бойынша, менің түсінгенім, осыдан 10 жыл бұрын ғана көтерілген ғой баға, иә? Осы аралықта ешқандай билеттің құны көтерілмеген, қымбаттамаған. Билеттің құны қымбаттамаған, бірақ та кейбір кезеңдерде индексациялау белгіленген, ол жаңағы инфляция деңгейінен аспайтын, жаңағы 5-7%-ға ғана кейбір кезеңдерде индексациялау болған. Жақсы. Енді бір жағынан, әрине сөзіңіздің енді жаны бар, жалпы бұның барлығы да халыққа қызмет көрсету жағына байланысты, онымен бірге халықтың сұранысын өтеу керек, талаптарға сай болу мақсатында осындай қымбаттатып отырмыз дейсіз ғой. Әрине, біз мәжбүрміз қымбаттатуға. Жақсы. Енді бағаның өсуі жалпы енді халықтың қол жетімділігін шектейтіні рас дейікші енді. Өйткені біздің елдегі, мысалы, халықтың табатын айлығымен салыстыра келгенде билеттің құны меніңше қазіргі жағдайдағы енді әлі қымбаттап үлгірген жоқ қой.
оған енді көңілі толады дейікші. Бірақ осы жерде бір сұрақ туындайды, Елдос Мырза, мысалы, жазғы уақыттағы біздің елде болатын сұраныстың бірі бұл билеттің тіптен жаңағы болмауы, табалмауы, бағасына келіскенімен де ар жағында билеттің өзі жоқ. Осы мәселе жылда қайталанып келе берет, қайтаданып келе берет. Осыны бір шешу жолдарын қарастырып жатырсыздар ма жалпы? Билет тапшылығының бірнеше мәселесі бар. Ол ең бірінші бізде, мысалы, былтыр біз 20 миллиондай жолаушылар тасымалдасақ, биылғы, мысалы, көрсеткіш ол 6%-ға ұлғаюы күтіліп отыр. Оның үстіне бізде вагондардың өзінің жаңағы мерзімі бар жүру. Мысалы, вагонның мерзімі өткеннен кейін бізде жыл сайын 300-400 вагон өзінің мерзіміне байланысты жаңағы эксплуатациядан шығып отырады. Ал сату деңгейі бізде қазіргі таңда вот шығу мерзіміне қарағанда деңгейіне жетпей отыр. Сол үшін біз біздің ең бірінші министрліктің міндеті сол деңгейді теңестіру. Яғни қанша вагон шықты жүруден, оның орнына жаңа вагондарды, одан көп жаңа вагондар сатып алу. Сол біздің ең басты мақсат болып табылады. Сол егер біз сол мақсатқа жететін болсақ, жаңағы 3-5 жылда біз сол мақсатқа жетеміз, сонда халықтың қажеттілігін толықтай қанағаттандырамыз. Қазіргі таңда оған дейін біз жаз айларында қосымша пойыздар жіберіп жатырмыз. Ол жаңа курорттық бағыттар бар, мысалы, жаңа Бурабай дейміз, Алакөл дейміз. Сол жақтарға қосымша пойыздар, жаңағы ұлттық тасымалдаушы өз тарапынан біз жаңағы қосымша субсидия болып пойыздарды жіберіп жатырмыз. Яғни сіз билеттің тапшылығын осы вагондардың, пойыздардың жетіспеушілігімен байланыстырасыз ғой. Жалпы жаңа ескірген вагондарды алып тастап, орнына жаңа пойыздар, вагондар қоямыз және қосымша вагондар береміз дейсіз, иә? Әрине, қосымша вагондар біз жаңағы міндетіміз, мақсатымыз сатып алынған вагондардың саны көп болу керек. Неден қозғалыстағы вагондар шығып жатқан вагондарға салыстырғанда сатып алынған вагондардың саны көп болу керек. Сол мақсатқа біз жетуіміз керек. Соған ең бірінші біз жеткен кезде, яғни онда дефицит дейміз, осы айтқанда сол толығымен жойылатын болады. Жеткілікті болады. Бұған енді сіз қанша уақыт деп есептеп отырсыз, бұл сұрақтың шешілуі? Ол алдағы 3-5 жылда шешілетін мәселе болып отыр. Бізде кәдімгідей министерствода бекітілген жоспар бар, сол жоспарға сәйкес біз жұмысты атқарып жатырмыз. Жақсы, онда күтеміз, енді оғанда жетіп қалармыз. 3-5 жыл деген енді бір қатты көп уақыт емес қой жалпы, егер шешіліп жатса әрине. Енді біздің елде билеттің құны 10 жылдың ішінде бір қатты көтеріле қоймаған, дәл қазір енді осында 20%-ға көтереміз деп отырмыз ғой, бұл Қазақстанда болып жатқан жағдай. Міне, дана әріптесім айтып өткендей, Елдос Хабидоллаұлы, Ресейдегі жағдай осындай екен. Яғни соңғы рет өткен жылы 90 айында 11%-ға өсіпті. Ал жалпы енді осы 6 айдың ішінде пласткартпен бірге купенің билеттерінің бағасы 15 және 17%-ға өскен. Жаңа өзіңіз айтпақшы, индексациялы жағында бір сондай нелер болған өзгерістер. Бір қатты ондай өсу жағы жоқ, бірақ біздің елмен салыстырғанда әрине өзгешелік бар. Ол жақтағы билеттердің құны жоғарылау. Мүмкін енді ол ресейліктердің табысы табатын жоғары шығар, оның барлығы да сәйкестендіріп есептеледі ғой енді біздің елмен салыстырғанда. Жалпы енді сіздер, Елдос Хабидоллаұлы, осы біздің елдегі ережелер, талаптарға сай болу керек барлығы деп жатасыздар ғой. Билеттің құны барлығын осын есептегенде, осымен мысалы жұмыстар жасағанда, қаншалықты мына шетелдердің тәжірибесіне сүйенесіздер, шетелдік тәжірибелерге? Шетелдік тәжірибе болғанда біз осы жаңағы айтқандай ресейлік әріптестерінің жаңағы тәжірибесін қадағалаймыз. Өйткені біздің инфрақұрылым, жаңағы вагондардың жаңа моделі дейді, барлығы сол мемлекеттің вагондарына ұқсас келеді, өте ұқсас келеді. Бірақ та мысалы Ресей мемлекетін салыстырғанда ол жерде мысалы инфрақұрылымның жаңа тозу деңгейі, вагондардың тозу деңгейі олар біздікімен сәйкес келмейді. Сондықтан мысалы билеттің де бағасы оларда
жоғарырақ келеді. Мысалы, Ресей мемлекетін кез келген билет сататын сайтында қарасаңыз, мысалы, Москва мен, Мәскеу мен Санкт-Петербургтың арасы, мысалы, ол біздің Алматы мен Астанадан жақын, мысалы. Бірақ та билеттің бағасы 5000 рубльден кем емес, мысалы. 4000 рубльден кем емес, 4000-5000 рубльдің арасында ол кәдімгі стандартты пойыз, мысалы, Сапсан емес, кәдімгі стандарт пойыз. Біздің баған деңгей оларға қарағанда бір 30%-ға төмен деп айтуға болады. Жақсы, енді осы жерде тағы бір сұрақ қысқаша айтып өтсеңіз, енді билеттердің құны белгілі болды, ал жалпы осындай осал бір топтарға, мысалы, мүгедектерге арнайы билеттер құны қалай? Әрине, бізде мысалы теміржол көлігімен жолаушылар тасымалдау қағидалары бар. Өзіміздің министрлікпен бекітілген, ол жеңілдіктер бойынша, ол қағида бойынша мүгедектерге қазіргі таңда мүгедектің мысалы деңгейіне, мысалы бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектері, ол топтығына қарамай барлық топтық мүгедектерге 50% жеңілдік қарастырылған. Сонымен қатар бізде сол мүгедектер отыратын вагондар бар, мысалы оны жеке купе қарастырылған, жаңа мүгедекке оның қасындағы жаңа жолаушыға, қасында мысалы сопровождение дейді ғой, сол жолаушыға отыратын купе қарастырылған. Сонымен қатар біз қазіргі таңда қағидаға өзгеріс енгізіп жатырмыз, және қасындағы жаңа жолаушыға да 50% жеңілдік беру. Онымен қатар бізде қараушысына қасында, егер белгілі бір мысалы қолында қағазы болса, қараушысы қасында жүру керек деген, оған да 50% жылдың соңына дейін біз ол қағидаттарды да бекітеміз деп есептейміз. Сонымен қатар айта кетсем, мысалы ұлттық тасымалдаушылар, олардың да өздерінің мысалы саяхатшы дейді, алтын, күміс, мысалы жастарға арналған өзінің жаңағы нелері, дисконт карталары бар. Жақсы, енді бізге енді берілген уақыт сәл шектеулі, соған байланысты өзіңізді асықтырып жатырмын, айыптаңыз енді. Жалпы бізде болашақтағы жаңағы өздеріңіз жоспарлап отырған 20% өседі дедіңіз ғой, қымбаттайды. Осы мүгедектерге де қосыла ма билеттерінің құнына? Яғни қымбатталады, соның 50% мүгедектерге. Барлық әлеуметтік тасымал бағытында жүрген пойыздарға 20% жоғарылату. Жақсы, иә. Бізбен қонақта болған, студияда сұрақтарымызға жауап берген көлік министрлігі, Қазақстан Республикасы көлік министрлігі жолаушылар тасымалы басқармасының басшысы Елдос Нестай болатын. Елдос Хабидоллаұлы, уақытыңыз бөліп келгеніңізге рахмет.